Армысыздар, назарларыңызда аграрлық жаңалықтар ретін баяндайтын агросектор бағдарламасы. Қазақстандық құс өсірушілер дүниежүзілік сауда ұйымының бәсекелестік жағдайына төтеп бере алмауы мүмкін. Қазақстанның құс өсірушілер одағы осындай тоқтамға келіп отыр. Қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымына кіргеннен кейін еліміздің нарығына 160-тан астам мемлекет өз тауарларын тасымалдайтын болады. Олардың әрбірі өнімдерін өздеріне тиімді бағада ұсынулары мүмкін. Отандық құс өсірушілер жылы орнынан айырылып қалмаудың амалдарын жасайтын болады. Қазақстандық нарыққа әлемнің 160-тан аса мемлекеті өз тауарларын тасымалдамақ. Мұндай бәсекелестікпен біздің кәсіпкерлер әлі бетпе-бет кесіккен емес. Барлық құс өсірушілер бұған шыдас бермес. Бағаны бірден төмендету оларға тиімсіз. Өйткені елімізде құс кәсібімен айналысушыларға азық есебіндегі тек дәнді дақыл ғана өндіріледі. Мы покупаем за границу. Құрылғылар мен вакциналарды біз шетелдерден сатып аламыз. 50-ге жуық түрлі атауы бар қажетті заттарды біз шетел валютасымен сатып аламыз. Мемлекетте бізге көмек қолын созады деген ниеттеміз. Мәселен, шетелдік инвесторларды тартып, елімізде біз қолданатын түрлі медициналық дәрілер мен антибиотиктерді шығаратын биофабрика немесе зауыттар салып берсе жақсы болар еді. Бұл дүниежүзілік сауда ұйымына кіретін елдермен теңдесуге көмектеседі. Дүниежүзілік сауда ұйымына кіру үшін Қазақстанның кейбір шарттарға келісім беруіне тура келді. Мәселен, 2016 жылдан бастап ақштан тасымалданатын құс етінің көлемі 110 мыңнан 190 мың тоннаға дейін өседі. Біз өзімізде құс еті көлемін жыл санап өсірудеміз. Осыдан 5-10 жыл бұрынғы көрсеткішпен салыстырғанда құс еті 10 есеге артты. Ал олар 110-нан 190 мың тоннаға бірден өсірмек. Бұл әділетті емес. Отандық құс өсірушілер жылына 5 миллиард жұмыртқа мен 180 мың тонна құс етін өндіруді жоспарлап отыр. Бұл көлем халықты толығымен қамтамасыз етуге жеткілікті. Ал артық қалған өнім жоспар бойынша экспортқа жіберілуі тиіс. Алайда жаңа шарттарға сай қатал бәсекелестіктің салдарынан өнімнің біршама көлемі қоқысқа тасталуы мүмкін. Ақштан келетін арзан құс етін тасымалымен қалай дұрыс бәсекелестік орнату керектігін жергілікті құс өсірушілер әзірге білмейді. Алайда отандық нарықта үлкен талас-тартыс болуы мүмкін. Оның нәтижесі немен аяқталатыны да беймәлім. Бір жағынан сауда бағасы арзандап, тауар көлемі артса, екінші жағынан сапасы төмен өнімге тұрғындар қаншалықты қызығушылық танытатыны да белгісіз. Жоғарыда көтерілген мәселеге қатысты ел билігі де қажет шараларды жүзеге асырмақ. Мәселен, импорттық құс еттері жіті тексерістен өтетін болады, яғни сапа бақылауы күшейтілмек. Сондай-ақ ұлттық қордан бөлінген 20 миллиард теңгенің 5 миллиард 60 миллионы құс өсірушілерді қолдау жұмыстарына бағытталмақ. Оның 1 миллиард 376 мың теңгесі ет құсының жем шөбін арзандатуға жұмсалады. 2 миллиард 67 миллион тағамдық жұмыртқаға қатысты жем шөптің бағасын төмендетуге және 567 миллион теңге атқарылып жатқан бағдарламалардағы субсидия көлемін арттыру шаралары мен ет құсын өндіруге бағытталмақ. Қазақстанда өндірушілер еуропалық брендті қолға алды. Нақтырақ айтқанда, Алматыда әйгілі моцарелла, рикотта және бурата ірімшіктерінің өндіру жұмыстары басталды. Өнімнің дәмі итальяндық ірімшіктен еш кем емес. Бұған біздің тілшілеріміз де көз жеткізді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Али Сағовтың ірімшік өндіру цехын ашуына әріптестер көмектескен. Алтағамның дайындалу әдісін итальяндық мамандар үйреткен. Қазір мұнда ірімшіктің әлемге әйгілі төрт түрі жасалады. Кәсіп иесі бұл өнімдерін еліміздің түкпір-түкпіріне тасымалдамақ. Ұйытылған сүт біраз уақыт ваннада тұрады. Одан артылған іріткі, яғни сарысу, балқыту машинасына түседі. Ол жақта ірімшік балқытылып, қалып машинасына жіберіледі. Бұл жақта түйіршіктер пайда бола бастайды. Олар 10 және 120 граммды құрайды. Ірімшік жасаушылардың келешекке деген жоспарлары көп. Ең алдымен жеке мал шаруашылығы фермасын ашуды көздеп отыр. Бұл ірімшіктің бастан аяқ тек бір жерде жасалуына мүмкіндік береді. Қазіргі таңда біз шикізатты сатып аламыз. Алдағы уақытта өз фермамызда салуды жоспарлап отырмыз. Шикізатты өзімізден өндірсек дейміз. Дайын өнімнің басым бөлігі Алматыдағы мейрамханаларға жіберіледі. Жақын күндері ірімшік өндірушілер өнім көлемін арттырып, тұмада елдерінің нарығына шығуды жоспарлап отыр. Сіздермен бірге болған агросектор бағдарламасы. Табиғаттың бір бөлшегі жер ананы аялай білейік. Сау болыңыздар.